Оңтүстік Қазақстан облысының Отырар ауданында жан дүниесі ерекше, бітім болмысы бөлек, өмірге құштар жан тұрады. Ол қайсарлығы мен намысшылдығының арқасында тағдыр жолында кездескен барлық қиындықты жеңіп келеді. Кішкентайынан сал ауруына шалдығып, қоларбаға таңылса да асқақ арманның жалына жармасқан. Ішіндегі ешкімге айтпаған ойын ақ қағазға төгіп өлеңмен сырласады. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Бұл Тұрсынай Қайратқызы. Оны өжеттігі мен намысшылдығы жастайынан өмірге тура қарауға үйреткен. Мойынсұнғыштық, тағдырға тәуелділік, біреуге бағыныштылық, оған жатқылық. Осы алғырлығы мен мінезділігінің арқасында қаттанып, өз бетімен білімін жетілдіріп отырады. Әдемілік пен әсемдікке, көркемдік пен сұлулыққа жаны құмар. Поэзияны жақсы көреді. Екі қол икемге келмесе де жүрегін жарып шыққан балауса жырларын қалта телефонының дыбыстық хабарламасына жүктейді. Кейін оны анасы ақ қағазға түсіруге көмектеседі. Арызығын естіпем, барына шүкір. Жетпеген жолыма, етпейменің күпір. Өзіңді танып, сүйгенім үшін, ақыл сананым, барына шүкір. Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Тұрсынайдың бойында өзіне бір қайсарлық пен намыс бар екен. Сол бұны алға сүйреп келе жатыр. Сондықтан бұл өзі жан жақты нәрсені өзіне мақсат етіп қойған. Алдында ашық, айқын жолы бар. Соның бірі өлең жазу және проза жазу. Жақында Тұрсынайдың Тұманды жарған ай атты кітабы жарыққа шықты. Онда өлеңдер мен әңгімелер бар. Тұрсынайдың өзі бір үйдің жалғызы, әкесі ертерек дүние салған. 2014 жылы анасы Тұрсынайды оңалту орталығына жатқызған. Сол жерде моншақ тоқудың қыр сырын үйреніпті. Бұрын кесік қыламыз, бұрын түзейміз әтеуір. Сөйтіп кетіп әйтеуір базаны тоқып алдық сол жерден. Біздің ауылға келгеннен кейін бұл енді қызықтық қой енді. Мама деді, мына базаны қайтып тоқиық деді. Мақұл деді, қайтып осындай нәрсені алып келмеймін, мошақтарды әкеп тоқыдық. Сонымен сөйтіп өнер үйрендік қой. Үйренемін деген ниет болса, адам баласының мүмкіндігі шексіз. Мәселен, көзің жауын алатын мына дүниелердің барлығын Тұрсынай аяғымен тоқыған. Оның бұл ерлігі 12 мүше сау, барлық адамға ой салады. Әрдайым бойында боғып жатқан қырларын ашып, мүмкіндіктерін дамытып, жетістіктерін көрсетуге ұмтылады. Алға қойған мақсатын осылады дамыту, ары қарай жаңа нәрсе ойлап табу, жаңа нәрсеге қол жеткізу, ағылшын тілін үйреніп, арабты үйренсем деген сондай жоспар бар. Адам баласына бір рет берілетін ғұмырда барлығын үйренгің келеді дейді, арманы асқа қару. Жандос Жұмабек, Нұрмахан Мұсатов, хабар 24, оңтүстік Қазақстан облысынан.